Азербайджанның солтүстігіндегі Зиязан ауданындағы әскери бөлімшенің қару-жара қоймасында жарылыс болып, бірнеше адам жарақат алды. Бірқатар үйге зақым келген, бірақ билік қоймадағы жарылыстар әлі жалғасып жатқандықтан, жедел жәрдем қызметкерлері жапа шеккендерге көмек көрсете алмай отырғанын айтады. Осы оқиғадан кейін Баку-Губа тас жолы жабылып, жақын маңдағы елді мекендердің тұрғындарын қауіпсіз жерге көшіру басталған. Жарылысқа қоймада шыққан өрт себеп болуы мүмкін.